Көк желекті көктеммен қатар келген шуақты мерекемен Қазақстан қыз келіншектерін жер жүзі құттықтап жатыр. Ізет білдіріп, ізгі лебіздерін жолдағандардың алғашқысы көрші Ресей. Қазақстанских женщин. Қазақтың білімді, іскер, еңбекқор қыз келіншектері қазір саясаттан бастап, бизнесте де, әлеуметтік салада да, спортта да тынбай еңбектеніп жүр. Ең бастысы Қазақтың ақ жаулықты аналары көптеген батыр ұлдарды дүниеге әкелді. Ұлы Отан соғысында да, Ауған соғысында да қазақтардың қандай ерлік көрсеткенін жұрттың бәрі біледі. Ендеше осындай қаһарман ұлдарды тәрбиелеп өсірген қазақ әйелдеріне мыңда бір рахмет. Көктем мерекесі құтты болсын. Бауырлас Түркия мемлекеті де бүгін тысқары қалған жоқ. Қашанда ағайынға тән амандық сұрасып, есендік тілесетін туыс ел асыланаларымызбен қырмызы қыз келіншектерімізді шұғылалы күнмен құттықтады. 8 март Дүния қадындар күні де бұл весилейле құтламақ істіорым түрк дүниясының. 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен барша ақжаулықты аналарды қыз келіншектерді шын жүректен құттықтаймын. Тарихқа үңілетін болсақ, түрк тектес халықтарда көк түріктен бастап бүгінгі күнге дейін әйел баласының орны ерекше болған. Қағандар, хандар соғысқа аттанғанда өз міндеттерін жарына сеніп тапсырған. Маңызды шешім қабылдар уақытта да әйелдерімен ақылдасқан. Нәзік жаратылыс иелеріне тағы да мейрамдарыңыз құтты болсын дегім келеді. Саясат әлемінде сыйлас Қытай елі де Қазақстан әйелдеріне бақ пен бақыт тілеп құтты болсын айтты. Біз бәріміз анадан туған адамбыз. Әйелдердің орны бөлек. Қазақ бұл жөнінде ата бабасынан бастап әйелді анасын сыйлайды ғой. Осы жөнінен алып айтқанда біздің осы Қазақстан жағындағы бүтін Қазақстандағы қазақ қандас өзіміздің әйелдер мейрамын құттықтаймын.